Талдықорғанда Бейсен Құранбекті еске алуға арналған шағын футболдан турнир басталды. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында биыл үшінші рет ұйымдастырылған жарысқа 8 команда қатысуда. Турнирге Хабар агенттігі қос командасын қатар жіберді. Бейсен Құранбек 2000-ші жылдары Хабарда қызмет етіп, телеарнаны дамытуға үлес қосты. Жарыстың алғашқы күнінде қарекет командасы Қонаевтан келген футзалшыларды 8-2 есебімен ойсырата ұтты. Сәнік Алматы клубы жергілікті G19 командасын 5-1 есебімен жеңді. 365 KZ ойыншылары 24 KZ командасынан 4-1 есебімен басым түсті. Ал Хабар Шымкенттен келген команданы қапыда қалдырды. Жартылай финал мен ақтық бәсеке ертең өтеді. Бірінші орын алған команда 1 миллион теңге көлеміндегі қаржылай сыйлыққа ие болады. Бүгін 9-7-90 Бейсен ағамыздың негізі туған күні, тірі болғанда 52 жасқа толатын еді. Ол кісі дүние салғаннан кейін біз осы бір еске алу мақсатында осындай бір іс-шараны бастаған болатынбыз. Жыл сайын турнирлердің деңгейі де өсіп келе жатыр, ойыншылардың да деңгейі негізі өсіп келе жатыр. Кәдімгідей осы футзалға қазақ журналистері төселіп қалды деп айтсақ болады осындай турнирлардың арқасында. Жер-жерден Бейсекеңді құрметтеп, журналистер жиналып, осы ойынға қатысып жатыр. Бірінші кезекте осы жарысты ұйымдастырушыларға рахметімді айтқым келеді. Бейсекеңнің өмірі өскелең ұрпаққа үлгі болды. Қазір Бейсекеңге қарап бой түзеп, әріптестер, шәкірттері өсіп келе жатыр. Осының барлығы қуантарлық жағдай.